Ассалаумалейкум, қалайсыздар? Жақындар, бір сұрақ болып тұр негізінде ше. Қызды алып қашып кетсе қалай? Көне ма? Негізі. Что вы думаете об этом дейсің? Кетіп қалып, масқара болып андай боқым екен деп ойлаймын да. Бұл просто сұрақ. Ауырып ояндым ұйқыдан. Кешегі бір видеоға байланысты кездестіңіздер ма, көрістіңіздер ма деп жазып жатқандар көп екен. Мен ол адамды мүлдем көрген жоқпын. Видеоны көрген кезде мен ойладым, монтаж шығар, просто былайынан бір-біріне жабыстырып қоя салған шығар видеоны деп ойладым да. Енді біреу түсірген видеоны может солай қоя салды деген сияқты. Себебі мен ол адамды мүлдем көрген жоқпын. И жалпы сол видеоға байланысты просто айтайыншы, мен Сержанның квартира сатып, ондай тірліктер жасап жүргенін өмірімде көрген адам емеспін жалпы. И просто аңдып жүр деген сияқты әңгімелер болып жатыр. Енді просто мен ойлаймын да, мені тура сондай расстояниеде көріп тұрып, адам қасыма келмеу деген ол өте бір қызық дүние. Жалпы соңғы күндері менің енді миыма келіп жатқан дүние, либо бұл кісі менімен ойнап жүр, либо бұл кісі халыққа ойнап жүр ма деген сияқты ой келеді. Сондықтан мән бермейміз. Күн қалайсыздар? Достар, енді былай ғой, енді Инстаграм болғаннан кейін халықтың алдында, аудиторияның алдында ара-қатынас құрып атқаннан кейін моменттер болады, когда сен бөліскің келеді да, просто тупо жаловаться еткен емес. Просто бөліскің келеді, сұрайды, аудитория жазады, не болып жатыр, не істеп жатсыңдар деп. Сол кезде айтасың, кейде бір іштегін айтып қоясың, бірақ ол жаловаться еткен емес. Маған каждыйың жазып қып қатын сияқты бір бәле дегенде айтып қойғанда өтініш. Қатын болсам шалбар кимес едім негізінде. И қатын болатын болсам көп нәрсе айтып, қосып үстінен. Обычно енді солай істейді ғой негізінде әйел заты. Істеп жатыр солай деп айтайыншы. Неше түрлі айтар едім, мен просто андай ішіндегін бөлісіп қаламын да, лично касаемо ештеңке айтып отқан жоқпын, сондықтан керек емес олай. Негізі мен апорт жақтағы ЖК-ларда үй сатып жүрдім да қазір. Сонымен совпадение ма, білмеймін әйтеуір қалай болды екен. Тамақ іше салайын деп кірсем, бір кісі отыр. Мына кісі тамақ ішіп отыр.